жамбылда Тажикстан азаматтарын тонап кеткен екі тәртіп сақшысы мен бір жергілікті тұрғынға қатысты сот үкімі шықты полицейлер үш жыл 7 айдан жаза арқаласа 25 жастағы олардың сыбайласы да сол мерзімге бірақ шартты түрде сотталды қылмыс жасап қылмыс жасап алып енді бет жүзін көрсетуге қымсынғандардың үкімі қатау болуы мүмкін бірақ рақымшылыққа ілініп жеңілдетілді екі тәртіп сақшысы өздеріне тағылған айыппен тек ішінара келісті ал жиырма бес жастағы азамат кінәсін толық мойындаған естеріңізге салсақ өткен жылдың қараша айында ресейден үш жүк көлігімен келе жатқан тәжікстандықтарды екі инспектор мен тағы үш жігіт қорқытып екі жүз елу мың рублін тартып алған еді артынша екі полицей мен бір жергілікті тұрғын ұсталып оларға қатысты құзыретін аса пайдалану және қарақшылық бабы бойынша іс қозғалды ал сол жерде болған тағы екі жігіт әлі табылмай жатыр іздеуде жүргендердің біреуі есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының өкілі екен